Өмір дейді. Өтіп кетті 30 жыл. Жігіт, қара. Ана таяғын алып алу керек екен, видеоға түсіретін, рахат. А, Жарты метрде әрі тұрады, рахат. Иә. Сосын мына екі камераның бірден түсіріп тұр ғой. Дұрыс. Программасын қойып аламын. Үшқұдық қаласы. Баяғы остановка дейсің. Бұрынғы автовокзал. Мынау комбинат. Оның оң жағындағы тұрған ғимарат әкімшілігі. Мынау 11 микрорайон. Мына бұрынғы шығып кететін жағы. Қазір енді қаланың басқа жағынан кіріп шығатын қылып жасап қойыпты. Мына жер үлкен сай еді. Орын сумен толтырып, балық. Мынандай азын аулақ құстар. Үйрек, үйрек па? Қаз, қаз екен ғой. Мына жерде фонтаны бар. Түнде светі жанып өшіп, ерекше әсер беретіндей.